Қызылордада мектеп оқушылары үзіліс кезінде асық ойнауды әдетке айналдырған. Олардың арасында өзге ұлт өкілдері де бар. Балаларды ұлттық спорт түріне ұстаздары баулыған екен. Асық ойыны тұнып тұрған тәрбиенің көзі. Ал білім мен тәрбие қашанда егіз болуы керек дейді үйірменің жетекшісі. Милана Цойдың ұлты кәріс болғанымен салт-санасы қазақтанынан алыс емес. Білікті оқушы 5 жылдан бері бес асық ойынның қыр-сырын меңгеріп келеді. Қолы қалт еткенде шұғылданатын сүйікті ісі осы екен. Ақыл-ой парасатымен ептілік сыналатын сайыста бірнеше рет топ жарыпты. Шеберлігін әлі де шыңдамақ ниетте. Себебі бұл ұлттық ойынның тиімді тұсы көп дейді асық шару. Қазіргі жастар интернетте ойындарға көп уақыт өткізеді. Ал бізде бес асықтан 12 мүшеге жақсы. Бәріне мықты денсаулық бәріне. Алдағы жоспарым соңына дейін жету, бірінші орын алу, облыстықтан республикалыққа шығу. Бес асық ойыны үшін мектепте арнайы бөлме жабдықталып, үйірме ашылған. Мұнда оқушылар асық ату федерациясы бекіткен арнайы ережеге сай үйренеді. Сақаның көлемі 4,5 сантиметрден кем болмауы тиіс, ал салмағы 30 грамм болуы шарт. Ұлттық спорттың денсаулыққа тигізер пайдасынан бөлек, отбасындағы қарым-қатынасты реттеуге де септігі мол дейді үйірме жетекшісі. Ата-аналармен біз тығыз байланыстамыз. Осы қыздарым менің үйімде жаңағы апаларымен, тәтелерімен, мамаларымен ойнап жатыр. Бұның қуантарлық жағдай бір-бірімен қарым-қатынас өте тығыз ата-анамен де. Бүгінде оқушылардың дені сабақ арасындағы үзіліс кезінде сақа шиіруді әдетке айналдырған. Әсіресе ұлдар жағы белсенді. Шеңбердің көлемі балалардың жас ерекшелігіне байланысты 3 метрден әрі жоғарылай береді. Бұл ойын қазіргі таңда Азияда ойналады, халықаралық ойындар ойналады. Және кеше 1-ші қыркүйекте осы ойынды мирға таныстырып жатыр. Асық шеберлері артқан сайын бұна ойынның шеңбері, ататын арағаштығы күрделеніп келе жатыр. Көнеден келе жатқан асық ойыны ұлттық тәрбиенің қайнар көзі. Алғашында бірнеше оқушының қызығушылығынан басталған дүние бүгінде көпшілік сипатқа ие болды. Енді осы бастама өзге білім ұяларында жалғасын тапса құба құп. Елдес Әбділда, Төрехан Әділбекұлы, Жібек жолы, Қызылорда.